Ассаламу алейкум. Металл KZ каналдың тіркелушілер, қонақтар. Мына бүгінгі видеороликте біздер осындай пылесосты ашамыз. Так, мына пылесос енді айтқандай уже бір модадан шыққан пылесостар. Баяғы пылесос неше жыл болған. Ода уже жасамайды, бұзылып жатыр және мынандай защелкалар жасамайды. Так что оны ешқандай аяйтын жоқ. Бұзамыз. Тосын мынандай міне мешоктар уже не актуальный. Қазір пылесборник деген басқалар болады. Оны тек қана біз қазір деген алып мусорға тастаймыз, мешокты ол уже қажет емес. Қазір пластмассовый пылесборниктер болады. Мынау уже не актуальный пылесос айтсақ болады. Ал міне осыны біз бүгін бұзамыз. Осыны ашамыз. Ішінде құрамында қандай металдар бар, қандай радиобөлшектер бар, соны қызықтап көреміз. Ал енді мұнда шуруптар өте көп екен. Шуруптарды ашқанда так ешкімге қызық емес. Так, мұнда не зат екен? Ешкімге қызық емес. Сондықтан әдептегідей жайлап ашылып жатыр. Пылесос шуруптарды ағытып жатырмын. Шуруптар көп. Негізі пылесос мен бұрында ашқаным бар. Бір 2-3 пылесос аштым кезінде. Енді просто мына жерде қызық момент бар. Соны көрсетейін деп едім. Так. Чтобы қызық болсын деп. Опа. Мінеке, ішінде мынандай системалар бар. Мынау барабан шнурмен. Шнурды ашқан кезде мына барабанды ауалап ашыңыз, ішінде пружина бар. Ол атылып кетуі мүмкін. Баяғыда мен бірінші рет пылесос ашқан кезде сондай бір момент болды. Мынаны аштым, бәрін алған кезде мынау кәдімгідей атылып кетті барабан. Оны ауай болыңыз, если что, ашқан кезде оны. Так, мынаның астында мотор болу керек. Сол моторды біз үйірсақ көрерміз. Әлі ағытатын шуруптар бар. Мұны бұйырса енді до конца ашып алайым. Сосын камерамды қосамын. Ал тағы да бір қызық момент. Мына шекскімен мына барабанды көрсетейін деп дедім. Қалай алынатын? Барабандардың. Так, мына жерде несі бар? Розеткасы, оны бет қиып тастаймыз. Болды, барабан шықты десек болады. Барабанды шығардық біздер. Мотора қосылып тұрған контакттар керек. Жарайды, оны біз бұлай тек қиып тастаймыз. Міне мына жерден. Так, енді мынаның ішінде қалған мотор. Оны да шығарамыз бұйырса қазір. И мынандай міне барабан. Немен, удлинителімен. Оны бұйырса кейінірек тағы көрсетермін. Ал мінеке до конца пылесосымыз шашылды. Мотор. Мынау барабан шнурмен. И мынандай азғантай бір кішкентай платы бар. Басқа дым жоқ екен ола. Вот. Өзі нәнзат болғанмен, бірақ ішінде деген мен бір күмән болып тұр. Мынау деген ішінде мыс па, әлде алюмин ба обмоткадегі. Өткендегі менде бір күмән бар еді ғой. Мынандай бір үлкен трансформатор. Алюмин деп ойладым да, бірақ ішінде мынандай мыс болып шықты. Ал енді
мынаған келсек, мен что-то күмәндап тұрмын. Бұл мыс па, әлде алюмин ба? Көрейік. Ай, сау, қызарып тұр. Мыс қой, мыс. Так, енді мына пылесос қосайын ба в рабочем состоянии. Барабан, мотор, плата. Болды, басқа ештеңе жоқ пылесостың ішінде. Андай мешогы бар, мешок бәрін, корпус бәрін шыққан, сыртын бәрін мусорға салып, мусорға лақтырып тастадым уже. Вот. Енді біздер мынаны ашып көреміз до конца, сосын мен қосыламын. Мына осы барабанды ашып көрсеткенін жөн көрдім. Әйтпесе видеомыз толық болмайын деп тұрған сияқты. Ішінде екі мынандай контакт па, бірдеңесі бар ғой, я? Я, контакт болу керек, но. Бірақ мынандай контакт, медный. Осы мына пылесостарды ашқан кезде постоянно қолдары қап-қара болып кетеді. Енді ол шаңғы. Енді абайлау болу керек. Опа. Міне, мынау пружина атылып кетті, міне мынау. Бірақ әлі опасно. Қолдар деген страшный болып тұр. Ничего страшного, жуыл надо. Так. Жаңа шық деген дауыс естіңіз ғой. Сол мына ішінде міне мынау пружина. Ол өте опасный зат. Ұшып кетсе, ол бетке қарай, ода жақсы емес нәрсе. Сондықтан абай болайық. Енді мынау не дейсіз? Мынау мыс тұрған. Одан бір кабель істесеңіз де болады. Бірақ біз кабель істемейміз. Міне мына пружина өте опасно. Мінеке мына пружина ол атады. Оны біз істейміз. Орап жіберіп тек неге мусорға лақтырамыз. Ол бізге қажет емес. В принципе, оны металға да тастауға болады, металға. Бірақ оны ашсаңыз, оны кәдімгідей мынандай болып кетеді та, мынандай болып кетеді ол. Сондықтан мен оны просто мусорға тастайын. Ішінде енді бір 200 граммдай темір ғой, но все равно мусор опасно да. Сондықтан мен осындай лақтырам. Лучше не рисковать мусорға. Енді шыққанына міне мынандай кабель шығып жатыр. Кабель не істеуге болады? Кабельді біз мындай неге саламыз? Или удлинитель жасауға болады, или же біздер оны мысқа тапсырамыз. Мен оны мысқа тапсырамын. Себебі менде удлинительдер бар үйде. Бірнеше удлинитель, бір емес, бірнеше удлинитель бар менде. Ол бір. Екіншіден менде мынандай кәдімгідей дұрыс мынандай катушкадегі удлинительдерім бар. Мынау сірә келген зат. Мына пылесос маған кім берді? Менің бір танысым бар. Сол үйде жатқан пылесосым бар еді. Сол керек па деп барып мен алып кеттім. Вот мені қазір соны видеоға салып жатырмын. Вот. Енді қазір бұйырса мына моторды ашамын. Моторды ашып болғаннан кейін мен қайтып қосыламын.
Енді мына моторға бөлек келсек, мотор деген ашуға сәл қиындау. Мына проводтарды бәрін ағыттым. Мына үстіне тұрған щеткалерді, мына жерде щеткалер болды, латунный алдым. Міне мыналар. Мына жерде мындай гайка кілт керек болады. Сосын ішіне бүйтіп отвертка тығып, контр. Мынау якорды бұратпау керек, амал табу керек. Себеп міне бұралады да міне. В общем, мына моторды ашуға ода бір бөлек целый бір видео түсіру керек болып тұр. Мынау бұрында кәдімгідей дюралюмин еді, ол кәдімгідей. Мынау бір пластмасқа похож болып тұр. Пластмасс, я. Текстолит па? Текстолит емес, пластмасс кәдімгідей. Бірақ дюралюмин емес. В общем, мен мынаны шешіп тастаймын, ағытып, болтына гайкалер бәрін, сосын қайтып қосыларым. Сонымен біздер мынаны аштық моторчикті. Мынандай міне якорь одамыз. Мынау тоже мыс. Аз-маз бір алюмин. Негізі причинасы мына щеткадан болған екен ғой. Щетка киіп кеткен. Вот, на нет вообще. И мына екіншісі щеткасы міне сау. Мынау киіп кеткен. Думаю, причина содан болған шығар. Щеткадан қосылмай қалған пылесос. Соны тұрған пылесос дейді ғой. Тұрып қалды. Так, сонымен біздер пылесостан мынандай міне шнур, ол мыс. Мынандай міне якорьмен мынандай мыстар шықты. Азғантай алюмин. Мынандай бір плата. Платаның ішінде ештеңе жоқ. Тек мынандай азғантай алюмин. Так, мынау транзистор я мыс, я асты алтын болу керек. Оны кусачкамен тексеру керек. Тістеп. Сосын мына азғантай мыс. Мынау не зат? Кнопочка. Кнопканың ішінде күміс контакт болады обязательно. Так, оны бүйтіп. Сонымен міне пылесоста разборкадан өткіздік. Ішінде құрамында ең көбі мыс екен. Ал назарларыңызға рахмет. Видео ұнаса лайк, ұнамаса дизлайк, комментария жазамыз. Сау болыңыздар, менімен бірге болыңыздар. Мына постскриптінде айтатын келген, мына движокты қалай аштым. Движокты мен деген мына бір гайканы ағату үшін, мынаны қайта мынау пластмасс болды. Мен емшіні шақырдым. Емшіні білесіз ғой. Мына емшікені шақырдым. Соғып оны мына бір гайканы ағатып алдым. Мына якорды зажимать етіп, пассатижбен мынандай жерден мына жер гайканы ағатып алдым. Болды. Міне осындай, чтобы бір гайканы ашу үшін накидноймен ұстап, әрине мына жерді міне талқан қылдым. Қайта еще мына пластмасс корпус екен, негізінде өкінішке орай дюралюмин болған жақсы болар еді, конечно же. Но ничего, ода жақсы. Міне осындай бір движокты шығару үшін мына жерді талқан қылдым. Назарларыңызға рахмет.